Республикалық бюджетке түсетін қаржы күн санап азайып жатыр. Мәселен, қазір өткен жылдың есепті кезеңмен салыстырғанда салық түсімдері шамамен 16%-ға төмендеген. Қаржы министрлігінің мәліметінше 4 айдың қорытындысы бойынша республикалық бюджеттің кірісі 5 триллион 600 миллиард теңгені құраған, ал шығын 6 триллион 900 миллиард теңге. Осы аралықтағы салық түсімі 3 триллион 200 миллиард теңге болып отыр. Яғни, кірістен шығыс көп. Салықтық түсімдер тымас, сондықтан бұл жолда бірнеше жылдан бері ұлттық қордан қаржы алуды азайтамыз деген үкімет тағы қазынаға қол салмақ деді сарапшылар. Қаржы министрлігінің ақпаратына қарағанда қаңтар-сәуір айларындағы республикалық бюджеттің атқарылуы айтарлықтай нашарлаған. Себебі бюджеттің кірісінен шығысы көп. Бұл әсіресе соңғы жылдардағы үрдіс. Әрі биыл ұлттық қордан республикалық бюджетке 3,6 триллион теңге трансферт бөлу жоспарланғаны белгілі. Оның 2 триллионы бюджеттің ағымдағы шығындарын жабуға, яғни жәрдемақы, зейнетақы секілді әлеуметтік төлемдерге кетеді. Қалғаны нысаналы трансферт. Демек, 1 триллион 600 миллиард мектеп, жол, аурухана сияқты әлеуметтік нысандарды салуға бағытталуы тиіс. Бірақ үкімет қазірдің өзінде кепілдендірілген қаржының 77%-ын жұмсап үлгерген. Ал сарапшы Сапарбай Жұбаев үкімет ұлттық қорға арқа сүйеуге үйреніп қалған деп отыр. Шын мәнінде шығынды кемітіп, салық түсімдерін молайтудың амалын қарастыруға болады дейді. Бай кәсіпорындар мен бай адамдар салықты сәл көбірек төлеу керек. Басқа еш нәрсе жоқ. А бүгінгі күнде не? Біздің жаңағы биліктегі 20 миллион, 30 миллион алатын адамдар бар. Олар жаңағы 70-85 мың алатын еден жуушымен бірдей 10% салық төлейді. Даже 10%-ға да жетпейді. Әрі экономист дәл осылай жалғаса берсе, елдің әлеуметтік ахуалда қиындайды деді. Өйткені мемлекет шығындарды қысқартуға мәжбүр болады. Сол кезде әлеуметтік төлемдер мен бағдарламалар тоқтап қалуы ықтимал. Ал мемлекеттік кірістер комитеті 5 айдың қорытындысы бойынша салық түсімі 4,5 триллион теңгені құрағанын айтты. Алайда жоспар бойынша 5 триллион 800 миллиард теңгеден астам қаржы түсуі тиіс екен. Өткен жылдың ұқсас кезеңімен салыстырғанда салық түсімдері 15,8%-ға немесе 837,9 миллиард теңгеге төмендеді. Оның негізгі себебі корпоративтік табыс салығы мен қосылған құн салығының аз түсуі болып отыр. Мәселен, алғашқысы бойынша 291,9 миллиард теңге, кейінгі бойынша 259,6 миллиард теңге төленбеген. Сондай-ақ мұнайға экспорттық кедендік баж, радиожиілік секторы және үшінші елдерден импорт үшін қосылған құн салығының түсімдері де азайып отыр. Сондай-ақ сарапшы үкімет квазисектор мен мемлекеттік кәсіпорындарға бөлінетін қаражатты үздіксіз өсіре бермей, қайта керісінше айлық пен көлікке жұмсалатын қаржыны кемітеміз деген уәдесін орындауы шарт деді. Нұрболат Жаңабекұлы, Дидар Елеуов, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро.